Келіні жақсы үйдің керегесі алтын. Осындай айдармен Қызылорда облысы Жалағаш ауданында келіндер байқауы өтіп жатыр. Амал мерекесінен бастап, 9 күннен бері әз наурызды тойлап жатқан сырбойлықтар күн құрғатпай тағылымды шаралардың ұйытқысы хәм куәгер болуда. Қазақ келінің көркемдік образы айқындалған байқау жөнінде баяндау үшін әріптесім Қамбар Бекенов тікелей қосылымға шығып отыр. Қамбар, қайырлы күн. Ақ орамалдар ауылының мақтаулы келіні атану үшін қандай сынға төтеп берді? Рахмет, Мақпал. Ауылдағы шаруасын ұршықша үйіріп, ұрпақ өсіріп отырған жалағаштық келіндер 5 бөлім бойынша сайысқа түсті. Байқауға жалпы 13 елді мекеннен және аудан орталығынан барлығы 14 үміткер білек сыбана келген. Сәлем сөздің патшасы атты алғашқы бөлімде қатысушылар туған жерін әулетін өлең шумақтарымен таныстырды. Келесі кезекте өнегелі келіндер өнерін ортаға салды. Жалпы шарада ұлттық салт-дәстүрдің барлық түрі көрініс тапты. Сәбиді бесікке бөлудің қыр-сыры түсіндіріліп, бесік жыры шырқалды. Бес аспап қазақ келіндері ұлттық тағамдардың түр-түрін әзірлеп, дастарханды жайнатты. Көпшілікке үміт бола бастаған қазақы асудың жасалу жолдарын көрсетті. Он саусағынан бал тамған келіндерді бағалау тәртібі жөнінде Қазылар алқасының мүшесінен сұхбат алған едік, зер салсақ. Бұл жастарға, бүгінгі келіндерге қандай болу керек? Біздің қазағымыздың салт-дәстүрін түсіну, біздің қазақ келіндерінің ибалдығын, иманлығын сақтау мақсатында мені осы көрініске бүгін өздеріңіз куә болып отырсыздар. Наурыз мерекесі құтты болсын. Ару келіндер ісмерлігін көрсетіп сайысса, жалағаштық ер жігіттер ұлттық спорт түрлері бойынша шеберлік байқасты. Архан тартысып, кіртасын көтерген ерлер жарысы көпшілікті алаңдатпай қоймады. Ал бозбалалар жағы асық атып, епті мергендіктерін паш етті. Жаңғыртылған бес тас ойыны да жиналғандар назарын өзіне аударды. Зерделі мейірімді келіндер байқауында аудандық орталық кітапхананың қызметкері Жансұлу Ешімова бас жүлдеге ие болды. Сондай-ақ Аққұм, Ақсу және Шәменов ауылының келіндері де жүлдегерлер қатарынан көрінді. Ең бастысы барлығы аға буынның алғысына бөленіп, үлкендердің батасын алды. Әзірге айтарым осы, Мақпал, сөз тізгіні өзіңізде. Рахмет, Қамбар. Бізбен бірге тікелей байланысқа шыққан тілшіміз Қамбар Бекенов.